Жылы ұямыз. Каспий бір өзіміздің жылы ұямыз. Төбесін көрсек сырттан жылынамыз. Төрінен ұшырған сән өлең құсын, мектептес тұстарды көріп содан. Сырласақ тіп тіл қатса жымиямыз. Шертісіп шәкірт кездің пернелерін көнеміз үзіп өмір жырына біз. Тұр, оқушым, құлағыңды, алдында Қазақстан мұғалімі. Сөзіңе тұр, оқушым, құлағыңды. Сыйлығы өз еліңнің саған тартқан, ұстаздық өміріңе болсын үлгі. Ал бүгін сәнді өмірдің арайында, ғылымның сансыз сұлу сарайында, жас ұрпақ санасына сәуле құйған, соларды мақтан етем қараймын да. Сауатыңды аш, ғасыр бойы тұман басқан, мұны мұнар басқан, жұмысшы тап теңдік алып, көзін ашқан, ұрандасқан. Білімге кеп қаптан қаулап, атанды жұрт сансыз саулап. Сауатыңды аш, ұран сала, тауға самғап, өрттей лаулап. Менің далам. Даламның көктеу туа тау қырлары, жаңғырылып жазда қай гүл жарылмады. Шөп түрі саусақтардың саласындай, жерде алыс жатыр терең тамырлары. Қыздың жас көрсем аққан бұлақтарын, жел соқса сыбдырлаған құлақтарын. Шөл басы діріл қағып, қыр дүрт етіп, елеңдеп тұрар дала, құр айтайын.